Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы екінші президент Қасым Жомарт Тоқаевтың мемлекет басшысы лауазымында отырғанына 100 күн болды. Үш айдан астам уақыт ішінде ол 5 заңға қол қойып, 40 жарлық пен 95 қаулы шығарыпты. Сондай-ақ әлеуметтік желіде де белсенді президент Твиттердегі парақшасына 400-ден астам артық пост жариялаған. Стратегиялық зерттеулер институтының директоры Зарема Шаукенованың сөзінше, президент әр сектордың өкілдерімен 140-тан астам кездесу өткізген. Мемлекет басшысы бекіткен құжаттың көбі әлеуметтік салаға қатысты. Қасым Жомарт Тоқаев президент болған 100 күннен кейін билікте ауыс-түйістер басталды. Күні кеше мемлекеттік хатшы лауазымындағы Марат Тәжинді Қырымбек Көшербаев алмастырды. Сюрприз был андай бір әсер қалдырып отыр. Марат Тәжин жұмыссыз қалмайтын шығар. Сол президенттің командасында бәлкім тағы бір маңызды мансапқа ие болатын шығар. Біздің жорамалдарымыз ғана енді бастапқы алдын ала бір болжамдар ғана, бұның қаншалықты іске асатын уақыт көрсетер, бірақ меніңше осы ауыс-түйістер, соңғы ауыс-түйістер болып табылады. Жаңа айтқанымдай, Тоқаевтың бұл өзінің командасын жасақтау үрдісінің жалғасуы әлде жалғасатын шығар, қалғанын енді уақыт көрсетер жатыр.